Үкімет басшысы Түркістан қаласының жаңғыртудың бірінші кезең аясындағы жұмыстар барысымен танысты. Премьер-министр іссапар барысында әкімшілік, әлеуметтік және тарихи-мәдени маңызы бар нысандарды аралап, құрылыс жұмыстарын тексерді. Оннан астам нысандарды аралаған ол, жасалуға тиіс жұмыстар жөнінде бірқатар тапсырмаларын да берді. Сонымен қатар, Асқар Мамин Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев пен экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев Нұртас Оңдасынов атындағы аллеяға ағаш отырғызып, көшетегу акциясын бастады.